секс, жыныстық өміріңіз, қарым-қатынасыңыз туралы сіздерден келген анонимді сұрақтарға еліміздің ең мықты мамандары жауап береді. Уролог, психолог, гинеколог және мен жоба авторы Шырақ Байназар. Біздің арнайы қонақтарымыз бар. Әнші, пародист, өзі актер Шакензов! Және де біздің Қазақстанның ең сігісімді тележүргізушісі Диана Қырықбай! Қандай енді? Сігісімді, сексуальная, сексапильная, қалай ұнайтысыз? Алёка, хабарласам мен. Сонымен менің дайректіме келген сұрақтарды таңдап алдым. Қазір бәріміз отырып, соған талқылап өсектейміз. Соңында жауап берейік. Бұл сұрақ топ популярных 3-ға кіретті. 3 популярный топына прям кірет. Жаңағы біз екеуміздің секс сауат деген выпуск шықты. Содан кейін қыздардың дайректке жазғандары. Қыздығымды тіктіргім келеді, ол қаншаға уақытқа дейін жарайды. Жалпы, мне кажется, біздің қоғам үшін самый актуальный сұрақта, себебі бізде... Маған звондаватсың ба? Қыздық темасы ол настолько популярны. Мен осыдан 3 жыл бұрын материал жазғанда, адам сол ең көп оқылған материал болды. Это настолько популярная тема бізде, қыздық тақырыбы. Мысалы, сонда кейіпкерлер болды. Қыздығымды беріп қойдым, одан кейін жігітім тастап кетті, мен өзіме суицид жасамақшы болдым. Қыздығымды беріп қойдым, одан кейін мен өзімді лас кір сезіндім да, намаз оқи бастадым, солай тазаланғым келді дейді. Или біреу бар, мен 3 жылға дейін прям атпалады жизнь, депрессияға түскен. Яғни біз жаңағыны бүкіл қыздың бойымыздағы құндылығымызды жаңағы қыздық пердемен не істейміз да, өлшейміз, теңейміз, және де андай лицемерия бар сияқты да, мысалы технически қыздық деген нәрсені түсінетін шығарсыздар. Ойын ойнап отырдың. Технически қыздық туралы не білесіздер? Мен білмеймін. Енді ол жағын мамандар біледі ғой. Бұл жақтан неге қалай білмейсіз? Үйленген адамсыз ғой. Үйлендік, мен енді ондай жағын қалай. Ол жағын көрмедіңіз бе? Такси подъехал. Айтыңыз, Қабдол, сөз кезегі өзіңізде. Жаңадан бері мен айтайын. Қабдол деген қалай? Қабдол деген қалай? Мен енді. Мысалы, біздің қоғамда қыз балалардың құндылығын, қыз балалардың барлық бойындағы жалпы сенің құның қыздықпен ғана тең деген сияқты бір ұғым бар да. Енді әркім өзінің арының алдына сенімді болу керек, таза болу керек қой, болды ғой. Мен не еткем ондай сұрақ қалай жауап береді? Түсініп тұрған жоқпын вообще, ол қалай қызық қылып отыр маған, просто ол талқылайтындай тема. Ну, енді мен айтайын. Иә. Қазіргі күндері енді мен айына бір 2-3 қыздығын қалпына келтіремін. Және есімде сізбен сұхбаттасқанда сіз айтқаныз, маған бірнеше рет келген қыз болды дедіңіз. Бір қыз, бірақ бірнеше рет қыздығын тіктірткен. Иә, ондай да болған жағдай. Қаншадан тіктірткен? Сондықтан былай айтамын. Сен саған қызық болды негізі. Қыздықтың енді бірінші жыныстық қатынаста қан болмау деген қазіргі күндері ол норма. Ол себебі көп еркектің ойында қызда бірінші жыныстық қатынаста міндетті түрде қан болу деген сөз. Ол дұрыс емес. Себебі қазіргі қыздар акселерат дейміз, гормондық енді эстроген насыщенный енді ірі қыздар болып келеді, ол қыздарда жаңағы өзінің қыздығы әртүрлі, қыздарда қыздық әртүрлі болады. Ол бетпердесі жаңағы созылмалы болып келеді. Бірінші жыныстық қатынаста қыздарда қазір 60% бірінші жыныстық қатынаста қызда қан болмайды. Сол қыздардың өздері келіп, менде қан болмады, жігітім маған сенбейді, не істеймін деп осылай келеді. Қан жасап берінші. Содан кейін керісінше көп қыздар, студент қыздар басқа қалада тұрып, енді өздері өмір сүреді, содан кейін ауылына қайтатын кезде тіктіріп кетеді. Осындай қыздар көп қазір. Немесе басқа ауылдан келіп, маған келіп тіктіріп, басқа әдейі іздедім, басқа қаладан болсын деп тіктіріп, өз ауылына қайтып барады. Оның срок годности бар емес пе? Долгосрочный бар.
ол бәрібір мен ол анадомда қалып кеткенмін ғой. андай уақытша болған кезде андай гарантиясы бар дегенде. срок гарантия 2 ай. Менің заманымда срок болмайтын. Бош уақыт кетіп бара жатыр деген. Менің заманымда 3 апталық срок болатын деп. иә, долгосрочный деген ол кез келген уақытта ол қыз болып кетеді, кез келген бірінші Жидкие байланысты рассасывающие, не рассасывающие. Видите, там это соседние органы. Мы сталкиваемся с этим. А сіз қалай сталкиваетесь? Ну, ер адамдар келеді, мысалға, тоже, мысалға, бірінші рет болды, қан болған жоқ деп, мысалға. Өйткені мен жалға приемдағы уролог емес, мысалға, біз операция жасайтын урологпыз, мысалға. Кейде урологический эндоскопический операциялар деген болады, жаңағы зәр қалай шығады, сондай эндоскопический инструменттер болады. Біз білеміз, әйел адам жаңа қуығына операция жасаған кезде, мысалы, өт жолды, несе бағар жолында, сол кезде жанында орналасады жаңағы девственная плевра дейді ғой. Жанында прям вот үстінде жаңағы мочеиспускательный канал біз кіретін жер. Максимально осындай кезде біз деликатно работаем, потому что енді этически это... Қыздығын тез кетпеді. Да, это правильно. Деген сияқты, мысалға қыздық болса, мысалға там новенький врач деген сияқты ондай жұмыс істемейді. Опытный дәрігер, өйткені біріншіден ер адамбыз, у всех есть, мысалға, у меня есть дочка, да, мысалға, есть біреуде сестрасы бар деген сияқты. Это очень важно, потому что для мужчины это быть первым, да, мысалы, тоже очень важно. Сондай кезде біз көреміз, наркоз берген кезде, да, бывает жаңағы плевралар очень маленькие болады, да, наверное, ер адамнан естігенде ол дұрыс шығар, мысалға, гинеколог, мысалға, әйел адам болғаннан кейін айтатын шығар, өзіндікін жақтап жатыр деп. Бізде болады, я своих защищаю, они своих защищают, мысалға. Вот твои пациенты нагуляют, и мои виноваты. Или я говорю, ваши тоже нормально не ходят, и мои тоже виноваты деп. Да, болады. Өйткені қараған кезде анатомический жаңағы узкий болады, мысалға, кейбіреуінде кәдімгідей влагалищесі үлкен, кеңейіп тұрады и по краям болып тұрады. И ондай кезде, мысалға, бірінші жыныстық қатынас кезде, мысалға, қан болмайды. Да, қан болмауы мүмкін, мысалға, неполный разрыв, надрыв. Даже когда мы рожали одну девочку, я помню, у нас было роды, она девочка, точнее, девственная плева у нее была. Анатомические особенности білу керек. Бізде көп нәрсе осындай, мысалы, айыптау, депрессияға көшіп кету, мысалы, неден болатын сияқты, анатомияны, қарапайым анатомияны білмеуден болатын сияқты да. Мысалы, менде кейіпкерім болды деп айтып отырмын ғой, жігіт пен қыз кезінде бірге болған, сосын қан ақпаған, сосын анау, сен маған дейін бракованный товар болғансың ғой дегенді, анау қызға ойланшы, ол сені бірінші рет оған болып тұр, еще оған сен бракованный товарсың деп, одан кейін абьюз кетеді, оны там келгісі келсе келеді, келгісі келмесе келмейді, қарым-қатынасты былай-былай созып жүреді. И қыз тәуелді, потому что олмен бірге болды, опять-таки ораламыз, кіммен қарайсан сонымен ағар деген сияқты тақырыпқа. Бірақ та мұндағы нәрсе біріншіден анатомияны білмеу тақырыбы, адамдар анатомияны білмейді, жаңа қыз болып тұрса да, сенде қан аққан жоқ, сен қыз емессің деген сияқты нәрсені айтады. Яғни бұнда түсіну керек сияқты, міндетті түрде қан ағу ол міндетті емес. Барлығында бірдей анатомиясы бірдей емес деген сияқты. Және де екіншіден жаңағы қыздардың жалпы лицем көлемі, сосын ер адамның мүшесінің көлеміне байланысты. Иә, сонда көлеміне анатомический ер адам мүшесі үлкен болады, кішкентай болады. Шлеу болса, кейбіреуде мысалға 6 сантиметр, біреуінде мысалға 23 сантиметр деген сияқты. Онда диаметрі келмей қалады. Диананың бір тиктогы ұнады да, айтады, тұрмысқа шығудың лайфхактарын айтайын дейді. Өзің айтпеш, барлық тесігіңді тіктіртіп аласың дағыны, тұрмысқа шығып кетесің деген сияқты бір тиктогын. Мен тиктокта неше түрлі лайфхак айтам дедім ғой, бірақ ол тұрмысқа дейінгі қарым-қатынас. Ер азаматпен қалай араласу керек, қалай танысу керек, қыз баласы не жайлы айту керек деген сияқты лайфхактарды берем. Сөйтіп бүкіл видеомның астында сен байға тимегенсің, сен қалай ақыл айтасың дейді. Мен айтымда байға тиген қыз ондай ақыл айта алмайды, оның опыты жоқ. 18 жаста байға тиген қыз қандай ақыл айтады? Немесе 30 жасқа байға тимеген қыз, Сол себепті мені кінәлайды. Менің кінәм, мен әлі тұрмысқа шықпағанмын. Мен қыздарға айтам, қыздар байға тигілерің кеп бара жатса, лайфхак көп. Бүкіл тесіктерін тіктіресіңдер, жас жігітті табасыңдар, мен қызмын дейсіздер. Ол біздің менталитет. Сосын дым білмегенде барады ма спокойно? Оларға керек болса,
мен де айтамын. Сөйтіп тиіп алады екен қыздар. Мен айтам, егер еркекке сол керек болса, жарайды. Вот, мен солай айтам, келеді. Спрос порождает. Бірес қызық болған менде Алматыдан пациентка енесі үшін тіктіп келді. Күйеу жігітімен екеуі бірге тұрады, енем тексереді деп келіп, күйеуі жаңағы жігіті жіберді, тіктіріп кетті, соны тексереді деп. Сондай қызық, ондайды мен бірінші езімді. Мен жай әзіл ретінде айттым. Қыздар бұлай жасауға болмайды, керісінше махаббаттарыңызды табыңыздар деп, кейін артында өз ойымды айтқам ғой, сөйтсем бүкіл сайттар тура сол жерін алып қиып салып қойыпты. Негізі бұл оқиғаны мен көп естігенмін, көп көргенмін, өйткені мен Шымкенттің қызымын. Ол жақта енді салт дәстүрге аса қатты назар аударады. Кейбір ауылдарда бұлай простинан алып шығып ондайға бармаңдар дейтін әңгіме жүрмейді, соны түсінбедім мына жерде. Ондайға бармаңдар, өздерінің арларында таза болыңдар дейтін әңгіме неге жүрмейді? Сіз айтасыз, соны сізге қалдырып қойдық қазір. Сөйтіп іліп қояды екен. Енді бұл қазір біз шындықты айтып жатырмыз. Қалай шынымен сондай? Сондықтан менің ойымша, мысалы, бұған жеткізбеу керек. Бұл қарым-қатынас бір-біріне какой-то доверенный. Енді егер еркекке керек болып тұрса, вот келеді, керек маған қан болды. Енді бұл кішкене қиын мәселе. Тағы бір нәрсе қосуға болады, мне кажется, потому что әйел адамның өзіне де менде қыздар келеді да, и олар уже қыздығынан айырылғаннан кейін оларда андай нәрсе болады да, неужели я это не испытываю? То есть қазір ер адамды жақсы көреді, бірақ до этого болған, и олда андай өкініш болады да, ішінде, я неужели вот это все не испытаю рядом с ним? То есть неужели он не заслуживает того, чтобы быть первым деген секілді, олар үйтіп қайғыратын қыздарда да бар. То есть қыздықтың мәселе. Он же не будет первым. Да, смотрите, вот у нее это сожаление осталось. Менің ойымша, осы жерде бір аналарға бір ақыл айту керек сияқты. Өйткені біз кінә таққанды бір аса қатты ұнатамыз да, егерде ол қыз болмай шықса, сен жамансың, сен осындайсың деп андай апарып тастайтын сияқтымыз. Ол айтады, морально, физически бүкіл жағынан андай комплексіға батып кеткен қызды анасы тағы да апарады, жігіті тағы да апарады. Ол шын сезімге беріліп болуы мүмкін, бірақ ол одан кейін автоматты түрде барлығына беретін, жәлеп, қаншық болып кетеді. Бір ситуация, ярлықтарды іле саламыз. Мы как бы вопрос вот такой. Былай айтты, тема девственность, да? Но бұнда надо чуть-чуть, бұл тақырыпта надо наводить. Мысалға, мы жаңағы анатомический подход болдық, да? Неге болмайды деген сияқты, да? Еще екінші момент жаңағы этический моменты, да? Мысалға, неге психологтар тоже мысалға айтып жатыр. Бұнда, мысалға, егерде неге болай болды, да? Неге қыз депрессияға ұшырады? Бұнда айтып отыр, бір адам ғана кінәлі емес, бұнда екеуі де кінәлі. Әрине, здесь ситуация так, что қыздың қыз емес екені байқалады, ер адамға это никак анатомически ол байқалмайды, он может всю жизнь говорить, что у него девушки не было, мысалға, да, а қыз балада ол байқалып тұрады. Бұнда бұлай жаңағы суицидке, бұндайға әрине сезім болғаннан кейін, әрине ол сенеді. Жаңағы в основном жаңағы жақсы көрген адаммен ол болады, біріншіден. Екіншіден жаңағы болу керек. Болу керек. Айтып өтетінім жаңағы ер адамдарға, енді ер адам болғасын, әйел адамдар өздері ақыл берсін, ер адамдарға. Егер де ондай істегеннен кейін өзіне міндет алу, үйлен. Өйткені өмір деген ол бумеранг қой. Сол жаңа айтып жатқан сол ғой, анасы үйінде былай айту керек. Қыз баласы енді белгілі жасқа келеді, 18 жасқа, 19 жасқа келген кезде түсіндіріп айту керек. Ертең өзіңнің махаббатыңды табасын, осындай жағдай болып қалады. Қандай жағдай болмасын, мен сенімен біргемін. Қандай жағдай болмасын, сен маған келіп айта аласың деген сияқты. Ер адам өзінің баласына айту керек, балам, қандай іс жасасан да мойныңмен көтеретіндей жағдайда бол. Жасадың ба? Жауап бер. Жаңағыдай үйленетін қызыңмен жүр деген сияқты. В идеале ғой бұл? Бұл в идеале солай болған. Негізі ол солай. Ана экранның ар жағында отырған. Әрқайсыз үйде балаларыңыз бар. Әрқайсымыз барлығының қыздары бар. Үйде бүкіл тәрбие бесіктен басталады. Егер де ұлдың санасына құя берсе, ол все равно қалып кетеді. Ертең сол жағдайға келген кезде ол кішкене тоқтап қалады, кідіріп қалады.
әкемнің осы сөзі бар еді ғой деген сияқты. Құр жалғыз осы тақырып емес, барлық тақырыпте. Мысалға, упущение родителей, тәрбие кезіндегі жаңағы ЛГБТ тақырыбы болсын, ол туралы сөйлесу керек. Егер де оны айтпаса үйдегі, ол мысалға бір нәрсені жаман да, мысалға жаман деп айтқысы келеді, мысалға ата-анасы біліп жүреді и ойлайды, ол білет, ол жаман екен. Бірақ баласы мен ата-анасының арасында диалог болған жоқ, ол тақырып сонда. Бала білмейді. Ар жақтан үшінші адам келеді, айтады, бұл жақсы. Просто мына нәрсені ойлап отырмын, мен кішкентай қарындастарым бар, шыны керек үйде. Ағамның балалары, қыздары кішкене. Мен сол себептен бұл тема вообще обсуждать етіп отырған жоқ. Ол саған емес, оны оның мен вообще түсінбей отырмын. Наоборот, біз дұрыс тәрбиеде айту керек сияқты ол жерде дейді. Тұрмысқа қарақ, вот проблема в этом. Тіпті алда күйеуге шық дейтін не әңгіме ол? Жоқ, бұл жерде ешкім тіпті алда күйеуге шықпайды. Атын шықпаса жер өртеп жатыр. Жоқ, біз оны рекомендация беріп жатқан жоқпыз. Бұл қоғамда бар құбылыстарда, ал сіз оны көргіңіз келмейді да? Мен жаңа просто сіз айтып жатса, тіктіріп алып, қалай дедіңіз, пост жаздым дедіңіз ғой? Қалай дедіңіз? Тіктіріп алып, сосын күйеуге шыға береді. Жоқ, ол енді тиктоктағы айтып жатқан мәселе ғой. Сіз біздің әңгімемізді тыңдамайсыз осы. Жоқ, мен просто сол сұрақтың өзіне ғана жауап бергім келіп отыр. Оның артында бір нәрсе жатыр. Біздің көптеген адамдар керек жерін іліп алады да, сен сондайсың. Жоқ, неге енді? Болды сол әңгіме, сіз айттыңыз ғой. Сол әңгімені айтып, қыздар солай жасамаңдар деп аяқтадым. Солай істеуге болмайды деп. Давайте біз мына жерлерді де білеміз. Өйткені гинеколог ханым бір қыз неше рет тіктірді жаңаға? 3 рет тіктіріпті. Өмірде болып жатқан нәрсені біз айтып жатырмыз. Сіз сияқты егерде жабылып, ондай бізде жоқ десек, онда біз бір орында тұра береміз. Менің айтайын дегенім, Шамиль деген молданы білесіздер ғой? Иә, Москвада өмір сүретін. Ол айтады, маған көптеген жігіттер келеді дейді. Вот, қазір қыздар бұзылды, қыздығы жоқ, жақсы қызға үйленгім келеді деп. Мен оған айтам дейді. Сен өзің біреумен болдың ба? Я болдым, конечно, мен еркекпін ғой деп. Слушай, дорогой, если ты такой испорченный, будь добр, выбери себе такую же жену. Почему? Да, почему ты такой гулящий, а выбираешь себе девственницу? Дұрыс айтасыз, өйткені жаңағы дін деп отырмыз ғой, дінде де жазылған. Девственницу достоин только девственник. Вот. Все. Егер де біз дін жолымен қозғалатын болсақ, онда сол тілмен түсіндіретін болсақ. Просто былай да, социум. Удобно себе выбирает. Я тоже говорю, почему мужчина требует вот это? Бұзып жүрген. Ал жігіт үшін ол абырой ғой, я ее отымел деген сияқты да. Мен оның қыздығын алдым деп ол сосын ортада кәдімгідей сыртынан айтып мақтанады. Мен оның бірінші болдым, мен оның қыздығын алдым деген бұл мәртебе сияқты да. Жаңа Диана бір идеальный нәрсені айтты да. Папасы, әкесі, ананың әңгімесін естіп, әженің әңгімесін естіп, әженің тәрбиесінде болған адам, ондай бармайды деп ойлаймын мен. Кәдімгі ауылда егер әжесі айтса сол тақырыпты. Олай болмайды қызым. Мысалы, сіздер білесіздер ма? Жоқ, сіздер білесіздер ма? 19 ғасырда қалып қалған шығармын сол жаққа, маған білмеймін. Жоқ, ол мәселе мынада айтпайды емес. Айтады, отбасыларында айтады, батыста айтады, оңтүстікте айтады. И оңтүстік пен батыста бұған қаншалықты деңгейде мағына, мән берілген сайын, ол қадамнан ол алып қалады деген сөз емес. Жоқ, қарашы бір минутқа. Мысалы, толерантность деген нәрсе бар да, ошибкаға толерантный бола білу. Егер адам өзінің ошибкасына толерантный болып тұрма, ол біреудің де ошибкасына толерантный болу керек. Мысалы, мына жақтағы жасап жатқан қыздарды мен оларды ақтамаймын, то есть ол ақтауды да талап етпейді. Неге ол біреудің алдында ақталу керек? Неге біз оны ақтау керекпіз? Неге біз оны даттау керекпіз? Ол оның өмірі, ол сондай қадамдарды жасады. Ол сөйтіп барып жатыр, бірақ это не означает, что она от этого кайфует. Давайте біз соны мойындаймыз. Қыздығынан айырылған қызда, пожалуйста, тыңдатшы до конца. Мен түсіндім сіздің нағыз қазақ, нағыз ер екендігіңізді, бірақ тыңдаңыз. Жоқ, мен ондай өзім періште деп атқан жоқпын. Мен түсініп бірақ сізге соны түсіндіргім келеді. Деп атқан жоқ, мен просто дұрыс нәрсе айтқым келіп отыр. Жаңда қазақта еркектен сіздің ойыңызша сонда мына кісілер дұрыс емес нәрсе айтып жатыр ма? Жоқ, вообще айтамын да, бір түйіндік те. Қыздық деген мәселе, ол мәні, мағынасы қаншалықты деңгейде пропаганда болса, ошибкаға толерантность болмаса, осы секілді қадамдар болады деген нәрсе болды. Яғни біз бұл жерде айтпаса, олар қайталай беруі мүмкін. Вот именно. Егер бұл андай жігіттер бар ғой, өздері бір андай жақсы жүріп қалған қыздармен жүреді де,
жағдайын бәрін жасайды ана қызбен, бірақ жаңағыдай қыздығы бар қызға үйленеді, бірақ ол қыз үйінде отырады. Оның бір образы бар, функциясы бар, жаңағы келін болып әдемілеп шай құйып отыру. Және де бұл жағдайда не болады? Бірақ азынан кешке дейін, таңертең кешке дейін жаңағы екінші қызының қасында. Лицемерия бар да біздің қоғамда. Мысалы, бізде әйелдің образы бір болу керек та, ол жаңағы сәлем салатын, жаңағы шай құятын бір образ бар да, және де сенің бір сексуалды фантазияларыңды қанағаттандыратын басқа бір образ бар да, және соны бір екіге бөліп алған. Яғни ол әйелмен қалауларын айтпайды да, ол айта алмайды да. Себебі омен бір ана сондай бір ұлықтап қойған образы бар да, ал өзінің жаңағы шын мәніндегі қалауларын орындайтын басқа бір әйел бар. Сол жағынан да бір двойные стандарты бар сияқты да. Осыдан келіп не келеді? Технический қыздық деген келеді да. Мысалы, мен бір қызды білем, және де ол туралы, то есть реально білетін қыз туралы оқиға көрген. Өйткені мысалы ол виртуальный секс дейміз, иә? Виртуальный секс, яғни ол өзінің интимді жерлерін фотоға түсіріп, үйленген жігітке, менің досыма үйленген жігітке виртуалды секспен айналысып, өзінің интимді жерлерін фотоға түсіреді. Ой, құдай-ау, 2020 ол. 2022 жаңағы 22 фотоға түсіреді да, ол бір окей, одан кейін ол жаңағы анальный секс және оральный секс жағын, яғни толықтай орындайды да, бірақ та анау жері бүтін. Шатаспек баған сияқты бағдарлама. Білем, әр бағдарламада бәрі күшті болып көрінгісі келеді. Мен ешкімге дәлелдегім келіп отқан жоқ. Мен просто жақсы болған қалап отырмын да, бәрін болды. Басқа артық да мойым жоқ мен. Ол и так бар ғой, адамдардың қазір бүйтіп жүрген халық, кеше көріп жатсыз ғой, мысалы Инстаграмға қарасаңыз қаншама жаман жаңалықтар болады. Бір неге деймін да, ол бәрі мысалы өмір ғой, өте кетеді, болды, адам бәрімізде бір шыны керек баратын жеріміз бір ғой, мысалы. Просто видите, неше түрлі отбасылар бар да, күнде түнде таяқ жейтін әйелдер бар, иә, күйеулері зорлап жатқандар бар. Қайда барады? Тұра тұршы, Қабдол дей бердім ғой. Сенен сұрайын деген, қайда барады сол адамдар? Қалай ойлайсыз? Кімнен сұрайды кеңесті? Просто біреуге бір тұра тұрыңыз, мен сізге сұрақ қойдым. Қайдан алады олар ақпаратты? Жоқ, ол сіздің енді өзіңіз айтып отқан өзіңіздің жеке пікіріңіз ғой. Жоқ, мен сізге сұрақ қойып жатырмын. Қайдан алады ол кісілер ақпаратты? Жаңағы қыздар. Мамандарға қазір 21 ғасыр телефон барып мен кішкене ұялам құрсын эфирға жазуға. Олар ақша төлеу керек. Қалай мен барсам, төлесін сен де барып өзің. Неге жарияға жар сал? Үйлерінде 2000 теңгесі, 1000 теңгесі. Жарияға жар сал, зачем ол? Зачем? Бұл сұрақтар аспаннан алынып жатқан жоқ та, немесе мен өзім сұрастырып алып жатқан жоқ. Бұл қоғамда просто мен бір нәрсе айтайын. Тақырып, сіз ойыңызша бұндай тақырыпқа сөйлеспегеннен кейін біз маман болған. Жоқ, сондай мамандарды шақыру керек та. Мен соны айтып отырмын. Біз өйтіп томша алмаймыз. Мен сіз түсініп отырмын. Біз болды, жақсы, жаман сөйтіп айта аламыз. Өйтіп сен осындай бол. Болды, құрсын, ажырасып кет, ана байын таста, құрғы жалмауыз деп айта алмаймыз өйтіп. Қараңыз, біз сізді тыңдадық. Енді өтініш бізді де тыңдадық. Мен бағанадан бері тыңдап отырмын, мен жаңа ғана сөйледім. Енді мен сізге былай түсіндірейін. Нақты біздің ойымызды. Біздің ойымызды сіз қабылдағыңыз келмей отыр. Біздің ой былай. Бітіп қалыпты ғой. Проблема бар қазіргі. Жоқ, мен айтып отырмын, арнайы мамандарға барсын деймін да. Жоқ, мамандар отыр ғой, сондықтан да мамандар отыр ғой. Қаншама ел көреді ғой бұл бағдарлама. Проблема бар. Проблеманы айтуға ұялады. Проблеманы біздің мақсатымыз осы шешуге көмектесу. Шешіп беру емес, шешуге көмектесу. Неге мұндай бағдарламаға атақты адамдарды шақырады? Потому что сіздердің әлеуметтік жақсы әзірге деп айтамын. Бірақ сіздер білесіздер ма, әлеуметтік влиянесі бар адамдардың осындай бағдарламада жаңағындай әлеуметтік жауапкершілікті сезініп, бір-екі ауыз сөз айтса, егер сіздің бір сөзіңіз 10 адамға, 5 адамға әсер етсе, это хорошо. Бірақ біздің жұлдыздардың бір кереметі бар да, көз беттері жылтырап, әдемі ғана тақырыпты айтып жүрсе болды. Менде бір бағдарлама болды. Біз кәдімгідей жасөспірімдердің проблемасын айтатын программа жасадық. Бірақ кешірім сұраймын, сізді шақырды, сәйкесінше сіздің кішігірім болса да аудиторияға жауап неңіз бар деп, әсеріңіз бар деді. Менің аудиториям басқа. Кешірім сұраймын, хорошо. Сіз өзіңіздің аудиторияңызға жаңа. Мен сізді кеше, мен бірінші рет көріп отырмын, жаңа айтып отырсыз, блог түсіреді екенсіз да? Мен көп түсірмеймін. Шыны керек, мен просто эксперт. Сіздің аудиторияң осы, өйткені сіз сол. Бізде хейттан қорқады. Жоқ, мен айтып жіберейін. Ыңғайсыз тақырыптар деп, жаңағы шынымен де ықпалы бар адамдар. Такси подъехал, кетемін мен қазір уже. Біздің қазақ менталитетінде бұл жағы кішкене
жастарға осындай бір кеңесін беретін едім. Енді жүрген кезде кішкене абай болып жүру керек, особенно студенттер, үйден шыққан кезде мүмкін үйде өте тығыз, өте андай қатал тәрбие көріп, сыртқа шыққан кезде соған жетеді. Мүмкін ол дұрыс емес. Оның барлығы енді үлкен өзекті сұрақ шынында. Себебі қазіргі күні, қазіргі күні мен көріп шақырайық барлығын. Жақсы болсын, енді ондай нәрсе болмасын, тек просто айтып отыр ғой, тек басқа нәрселерді ойлап, елімізге, жерімізге қандай немен қоғамға пайдам тигізсем дейтін ойда болайық. Және өзіміздің артымызда өсіп жатқан ұрпаққа да сен үлгі тұтып өсетін адам қылып өсуіміз керек, солай тәрбиелеу керек деп ойлаймын болды. Ата-ана ретінде мен мысалы мына кісіден ата-ананың позициясын көріп тұрмын. Таза кәдімгі қазақ қоғамындағы ата-ананың тәрбиесі мен отбасымда жоқ, біздің туыстардың арасында жоқ. Главное, біздің ауылда жоқ, біздің қоғамда жоқ. Мен оны көрмеймін, мен білмеймін, мен естімесем болды дейді. Себебі өте көп қыздар бар, осы нәрсемен кездеседі, бірақ ата-анасына айта алмайды, бауырларына айта алмайды, басқа нәрселер болып жатады. Біріншіден, екі стандартты ойлаудан бас тартудан бастау керексіздер. Двойные стандарты, яғни ер адамға бір стандарт, қыз балаға басқа стандарт деген нәрсені уже тоқтата білу керек. Мен психолог ретінде нақты мына нәрсені айта аламын да, ол өте ауыр тақырып. Себебі біз екі жақты стандартпен әлі өмір сүреміз. Бірінші стандарт қазақ, дін, басқа деген болса, екінші стандарт бар, біз шетелге ұмтыламыз, басқаға ұмтыламыз деген секілді. Ол психологический состояниеңізге әсер ететіні анық, өз-өзіңізбен болғаныңыз дұрыс, біреудің манипуляциясына бермегеніңіз дұрыс, алданбағаныңыз дұрыс, өзіңізді бағалағандығыңыз дұрыс. Егер жауапкершілік алдыңыз ба, сол жауапкершілікті жасырынбай, білмеймін, өзіңізге ыңғайлы шешім шығарғаныңыз дұрыс, бірақ жертва болмау керек деп те айта аламыз. То есть бұл тақырып өте актуалды, и және де бұны жауап алып, мен естімеймін, мен ешкім емеспін деген нәрсені тоқтату керек деп ойлаймын. Толықтай келісемін, өйткені көптеген дұрыс, әркімнің өзінің ойы бар ғой. Отбасыда ата-аналар тура солай айтады. Біздің отбасыда ондай жоқ. Мамандар болғаннан кейін соны айту керек та. Қыздар ондай емес. Біздің әулетте ұрын бұтағымызда ондай болмаған деп айтады. Бірақ ана қызда жарасы бар, ана ұлдың да өзінің проблемасы бар, психологиялық болсын, енді әркімнің өзінің проблемасы бар ғой. Жаңағыдай сөзді естіген кезде манипуляция, біз идеальнымыз деген кезде ол қыңқ етіп ешнәрсе айта алмайды. Интернетті ашса, ол жақтың өзінің бір ақылы бар, достарына барса, олардың өзінің ақылы бар. Әрине осындай бағдарламалар қажет, неше түрлі мамандар қажет, кез келген жағдайда сұрағын қойып, кез келген сұрағына нақты, тиянақты, өзімізге сай жауап алатындай болу керек. Және де жақсылықты насихаттайтын бағдарламалар көп болсын деп мен тілек білдіремін. Және де батыстың өзінің менталитеті бар, орыс халқының өзінің менталитеті бар, жапондықтардың өзінің менталитеті бар, біздің қазақтың өзіміздің менталитетіміз бар. Американың менталитетін ұстанып, біз о жақ таңғалармаймыз. Сол себепті бізді қазақилықты қанытамға мен сөйлеп болдым. Қандай жағдай болмасын, біз ауруымызды жасырмай, барлығын осылай әңгімелесіп шешуге тырысуымыз керек. Жыныстық өміріңіз, қарым-қатынасыңызға қатысты сұрақтарыңыз болса, жазыңыз, келесіде таңдалып алып, ең қызықты сұрақтарға осындай мамандар жауап береді. Тағы бөлім шыққанын қаласаңыз, каналға жазылыңыз, достарыңызбен бөлісіңіз, қазақша контентті қолдаңыз.